Сәлеметсіз бе? Автокөлік денсаулығын күту арнасына қош келдіңіз. Бүгін міне біз Kia Sorento Kia Sportage машинасын қарап отырмыз. Бұл бағасы 12 миллионнан басталады, яғни 4% жеңілдетумен автокөлік несие бағдарламасына кіретін машина. Бұл бірақта, былайша айтқанда, бастапқы 3 деңгейлері кіреді. Бұл бағдарламаға сатып алуға болады. Бұл 2 литрлік мотор машинасы. Мінекейіңіз. Қазақстанда жиналады бұл машина. Өте сән, су жаңа. Жаңа әдіспен жасалған есіктер, яғни мына жері мына есікті түгелдей жауып тастайды. Көрдіңіз ғой, мына жері міне резина, яғни шаңғырмейтін болады. Кәнекей көрейік. Жақсы, өте жақсы жасалған. Бәрі сапалы. Мынау оның немесі, табличкасы, былайша айтқанда. Ақпараттары. Салмағы машинаның 2 тоннадан асады. Мынау былғары емес, бірақ өте күшті екен. Кәне отырайық, бісміллә. Орындығы өте күшті. 2 дисплей. Коробка автомат, вариатор емес. Мынау орындықтары қызыту. Қыста суыты жоқ. Бұл деңгейде жоқ. Яғни мына жерде бос орын бар болғандықтан, яғни басқа деңгейлерінде суыту да бар. Бірақ та 4% жеңілдету бағдарламасы олар кірмейтін болады шығар. Бәрі өте күшті. USB, сосын мына су жаңа Type-C деген немене USB-дің түрі. Бәрі өте күшті. Өте күшті. Мынау қалай екен? Былай. Өте күшті екен. Ох. Кәнекей. Мәссаған. Күшті жасалған. Өте сапалы көрініп тұр. Енді 15 миллионға алатын нәрсіне сапалы болу керек қой. Мінекейіңіз, мынаны қараңыз. Мына жерден мынандай неме жабатын, ашатын жоқ. Сол себепті бұлай жауып тастауға болады. Ауа мүлдем кірмейтін болады. Бұлай ашылады. Күшті екен. Кәнекей мынаны көрейік. Сонда бұлай екеуінде жауып тастайсыз, болды. Керек жоқ болса. Өте күшті екен. Мына жерде қалай? Мына жерде де жабылады. Мына жағына жауып тастауға болады. Иә. Бірақ та 4% бағдарламаға 2 литрлік көлік кереді. Одан қымбаты келмейді, 2,5 мысалы. Соның өзінде де менің ойымша бұндай бағаға осындай машиналарды алған дұрыс қой, су жаңасын. Бұл былайша айтқанда жылдар өткеннен кейінді, жылдар өтсе де әлі былайша айтқанда ақпараты үлкен болып тұратын машина болады.
мына жерде кнопкасы, моторды тамызу. Міне қайын, кілт жоқ дейді. Қандай жақсы. 4%-пен keyless go, яғни кілтсіз машиналарды алуға болады. Бұл өте жақсы ұсыныс деп ойлаймын. Кішкентай машина болғандықтан әрине нәрсе салатын жері де сондай үлкен емес, бірақ та өте ұнады бәрібір. Өте ұнады. Кейін арттағы орын, есіктің картасы, бәрі күшті. Кәне моторды көрейік. Немістер секілді мына жерінде. Бұлай жапондықтардікінде бұлай ғой, мына жерінде. Капотты ашатын, мына жерде бұлай. Бісміллә. Күшті екен. Терезелерді жинауға болады. Неге қараңыз. Күшті. Өте күшті екен. Мынау дегеніміз былай сызықшадан көріп тұрмын. Яғни мынау алдыңғы есіктері, терезелері автомат түрде түседі, көтеріледі. Артқы есіктер жоқ. Түк емес, бұндай баға. Жақсы жауылады екен. Жақсы жауылады. Орын өте үлкен. Өте үлкен. Бұрынғы Сарантағы секілді емес. Өте ұнады маған. Кәне. Ашқышы да күшті екен, есік ашқышы. Кәне қалай жалар? Жақсы жалады. Мен ойладым немене. Өзі ашылама десем, жоқ, қолмен ашасыз. Енді мынандай бағаға су жаңа машинада 15 миллионға бәрі қымбаттап атқанда, менің ойымша мынау ең күшті ұсыныс. Өте күшті ұсыныс. Мынау немене? Орындықтарды жатқызу. Көрейікші. Мәссаған, қараңыздар. Түп-түзу болып тұрады. Түп-түзу. Сәл кішкене мұнанша ғана. Сәл кішкене. Бұлайша айтқанда түзу. Өте түзу. Мықты екен. Оны қалай? Енді. Оны қайтадан. Мына жерден. Анау. Күшті екен. Бұлай жапсаңыз, бұл енді көтерілмей қалады екен. Күшті екен. Яғни ойнап тұрмай. Сіздің қайтадан келесіз де, мына қапшықты ашасыз да, орнына қоюға болады. Мәссаған, мынау сонымен, мынау өзі жылжиды да ойлаймын. Оны қай жерден? Білмедім. Жарайды, осылай қалтыра салайық. Міне, мына жерінде бар екен. Мәссаған. Қазеке. Қазір. Кешіріңіздер. Міне осылай. Былайша айтқанда мынаны орындықты өзгертіп отыруға болады. Кейін жатасыз әлде сәл жүк тасығанда сәл мынаны жоғарылатуға болады. Өте күшті. Артта немене сотовыйдарда зарядтауға ештеңе жоқ екен, бірақ түк емес. Оның орнына мына жерде кішкентай нәрсе салатын үлкен қуыс бар. Мынау ауа желдеткіш келетін немелер күшті. Өте күшті. Бәрі сапалы. Бәрі ақырғы ақпараттан жасалған машинелер. Некеніз, мынаны қараңыздар. Қандай күшті бәрі ойлап шыққан. Мынаны былай
мынаны жай тұрмасын деп былай етіп қоюға болады екен. Қазір енді моторын көрейік. Мынандай ұстайтын жер бар. Камерасы да бар екен. Ескі күшті жабылады. Мынау 2 литрлік мотор. Smart Stream деген. Қазір сұрайық, қандай бензин келеді екен. Бәрі өте күшті, ұнап тұр маған. Аккумулятор неше ампер? 80 амперлік аккумулятор. Қазір көрейік. Қалай жабылады? Жоқ. Жарайды. Сындырып алмайық. Ал бензин қапшығы қалай ашылады екен? Ол жай итеріледі ғой деймін. Кәне көрейік. Осылай. 91-ші бензин құюға болады. Неке? Жақсы. Үлкен машина. Өтті үлкен машина. Өз бағасына. Қараңыз, артқы жағы қандай үлкен. Фаралар қандай екен? Фаралары шамдарын көрмеймін, яғни бұл LED, яғни светодиод. Мынау менің ойымша алыс жолда қолданады, мынау қалада. Бәрі шамдары көрінбейді. Мынау енді былайша айтқанда бұрылыс, шам көріп тұр, қалғандарында жоқ. Мынау қарапайым. Ол да жақсы, жабан емес. Жақсы, аман жүріңіздер. Осы бейне сіздерге ұнаса, онда бейнеге лайк қойыңыздар, каналға жазылыңыздар, бейне астына пікір жазыңыздар. Аймашты қарап шығайық тағы да. Ұнады ма осы бейне осылай? Жаратқан ие сіздерге риза болсын. Және күндеріңіз керемет өтсін. Дөңгелегі міне 18 235 60 18 ке. Өте күшті екен. Ханкук жаман емес дөңгелектер. Ал жақсы.